Екіншісі, пақыр, міскін адамдардан тәкаппарлық деген алып тастаған. Көбінесе, жалпы көпшілік жағын алатын болса, кедей адамдар тәкаппар келмейді. Ешқандай жағдай жоқ адамның көшеде тәкаппарлы болып, біреумен ерегісіп, төбелесіп, жағасын ұстап тұрған көрмейсіз. Сөздерімен де, ісімен де бірден байқалады, ол адам қарапайым, өзін төмен ұстап отырған байқалып қалады. Өйткені Алла субхана ва тағала олардың көкірегінен осындай тәкаппарлық деген жаман сипат алып қойған дейді. Олардың бойында ондай жоқ. Болатын болса, онда Құдайдың ұрғаны. Өйткені басқа риуаятта келеді, ең жаман сипаттардың бірі болып келетін ішінде тәкаппар кедей жаман болып келеді. Сол жаман баптың ішінде. Мына жерде айтып отқан мәселе жалпы көпшілік жағын алған кезде. Көпшілік жағын алған кезде қарапайым әлеуметтік жағдайы төмендеу отбасылар жалпы қарапайым келеді. Тәкаппар деген оларда болмайды дейді.